Кешарақ назарларыңызда информбюро жаңалықтары студияда мен Мақсат Толықбай. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына қысқаша тоқталып өтсек. Ақтөбе облысында жүк пойызы 4-1 темір жолшыны қалай қағып кетіп жүр. Қаза болғандар пойыздың келе жатқанын білмеген бе? Әлде оларға ешкім ескертпеген бе? Халық суретшісі Әбілхан Қастеевтің суреттері орталық мұрағаттан қалай ұрланған, баға жетпес құнды дүниелеріміз шетелге сатылып кеткен жоқ па? Бұл туралы Гүлбану Аниятқызы. Күн сайын бағасы шарықтаған азық-түлік өнімдерін сатып алуға қарапайым халық пен зейнеткерлердің шамасы жетеме, тақырыпты Мақсат Мәлік тарқатады. Қазақстан азаматы өмірінде бір рет 10 соттық жерді тегін ала алады дегені жалған сөз бе? Қара жерге зар болған халықтың алақандай теліміне енді кімдердің көзі түсті? Ақтөбе облысында төтенше жағдай Никелтау Қандағаш бағытында кетіп бара жатқан жүк пойызы жөндеу жұмыстарын жүргізіп жүрген 4-1 темір жолшына қағып кетті. Жұмысшылар жақындап қалған пойызды аңғармай қалған көрінеді. Апатты жағдайдан 3 адам қайтыс болды. Тағы бір темір жолшы түрлі жарақаттармен ауруханаға түсті. Жалпы мұндай жағдай темір жол бойында бірінші рет болып отырған жоқ. 46 жастағы Мұрат Ереусізов апатты жағдайда аман қалған жалғыз азамат. Оның сүйектері сынып бірнеше жерден жарақат алған. Оқыс оқиға кезінде басқалардан алшақ жерде тұрған ол пойыз жақындағанда секіріп үлгеріпті. Біз сол сәтте жолды жөндеп жатқанбыз. Пойыздың қалай жақындап қалғанын өзіміз де түсінбей қалдық. Дабылды естімедік. Апат Никель-Қандағаш темір жолында болған. Тапатал түсте жүк пойызы жолда жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатқан 4 жұмысшыны басып, үшеуі қайтыс болды. Оқиға орнында жол шебері мен жол жөндеуші тіл тартпай кетсе, тағы біреуі бүгін таңертең көз жұмды. Осы факті бойынша Қазақстан Республика Қылмыстық кодексінің 295-ші бабының 3-ші бөлімі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Яғни темір жол, әуе және су көлігі қозғалысы мен оларды пайдалану қауіпсіздік ережелерін бұзу, оның ішінде абайсызда екі немесе одан да көп адамның өліміне әкеп соқтырған әрекет. Қазір таңда оқиғаның себебін және жағдайын анықтау мақсатында тергеу іс-шаралары жүргізіліп жатыр. Бұл Ақтөбе облысындағы темір жолдарда болып тұрған алғашқы жайт емес. 1,5 ай бұрын қауіпсіздік шарасын бұзған жұмысшы пойыздың астына түсіп қайтыс болған еді. Лимар Асылиев, Баян Сағымбаева, Сұлтан Әлмағамбетов, информбюро, Ақтөбе. Бұл қалай болуы мүмкін? Алматыдағы ең ірі сауда орталығы Мегаға жақын жерде үш көлік соқтығысып темір тұлпарларын бірі аударылып қалды. Тапа-тал түсте болған оқиғаның куәгерлері кіні аса қатты жылдамдықпен келген көліктен дейді. Абырой болғанда и көлік ішіндегі жүргізушілер де жолаушылар да дін аман. Куәгерлер жол апатына кінәлі Хонда көлігінің жүргізушісі дейді. Көшедегі қос жолақтың үстіне қиып өтпек болған жігітті жоғарғы жылдамдықпен жүйтіп келе жатқан Субару көлігінің жүргізушісі келіп қаққан. Қатты соқыдан көлік аударылып жол жиегінде қаңтарылып тұрған үшінші көлікті соғады. Қожайыны рөлде отырмағандықтан ғана аман қалыпты. Жалко стоял, просто меня задели. Но она, в смысле, она помогла вот этой машине не вылететь туда. Это спасло водителя. Қазақтың ең қадірлі суретшісі Әбілхан Қастеевтің 20 картинасын Алматыдағы орталық мұрағаттың өзінен ұрлап кетіпті. Ал ұрылар қазақ ұлтының рухани жәдігері саналатын баға жетпес дүниелерді 15 мың долларға сатып пайдаға батпақ болған. Ең сорақысы ұлы тұлғаның 20 құнды туындысы осыдан 5 жыл бұрын жазылған кеткен мұрағат басшылығының өзі білмеген. Қалалық қаржы полициясы тек 2 картинаны ғана тауып бүгін директордың қолына қайта табыс етті. Ал 18 суреттің қайда кеткені әзірге белгісіз. Ұрылар да ұсталған жоқ. Құзырлы орган өкілдері жәдігерлерімізге ие бола алмаған мұрағат басшыларына қатысты тергеу жүргізу үстінде. Халық суретшісі Әбілхан Қастеевтің қолды болған туындыларын қаржы полициясының қолынан алуға Алматыдағы орталық мұрағаттың басшысы мен Гүлдария Қастееваның өзі келді. Құзырлы орган осыдан 5 жыл бұрын ұрланған 20 суреттің тек екеуін ғана тауыпты. Алаяқтар 1931 және 43 жылдары салынған құнды жәдігерлерді 15 мың долларға сатпақ болған жерінде құрықталған. Бүгін қос туынды директорға қайтадан табыс етілді. Қаншама жүздеген адам қазір сұрақ жауап алынды. Қанша біраз сұраулар жіберілді жан жаққа. Бүгінгі күнге дейін шекара қызметінде кеден қызметтерінің қызметкерлері бәрі осы біздің хабарламаны алған.
Бул бәрі шетелге шығалмайды. Қаржы полициясы қалған 18 картинаны табамыз, шетелге сатылған жоқ деп отыр. Өйткені Қастеевтің осыған дейін аукционмен сатылған бір суреті 413 мың долларға бағаланған. Ал суретшінің ұрпағы сеніп тапсырған баға жетпес дүниелерді мұрағаттан қалай кім ұрлағаны әзірге белгісіз. 5 жыл бойы мекеме басшылары Қастеев картиналарының ұрланғанынан бейхабар болған. Тек былтыр әкесінің 110 жылдығына орай фильм түсіру үшін Гүлдария Қастеева суреттерге сұрау салғанда ғана 20 жадыгер жетпейтіндігі әшкереленіпті. Жұмысына ат үсті қараған мұрағат қызметкерлеріне Қастеевтің ұрпақтары сенуден қалдық деп отыр. Олар дұрыс жөнді қарамағаннан кейін ғой, уақытында жөндеп қарап, есептеп сана беткен болса, сонда дұрыс табылар еді. Халық суретшісі Әбілхан Қастеевтің суреттері орталық мұрағаттың дәл осы жерінде осылай сақталып тұрған. Алайда қазір құнды құжаттардың бір дебіреуі мұнда жоқ. Суреттердің ұрланғаны әшкере болғаннан кейін Қастеевтің қызы құнды құжаттардың барлығын түгелдей үйін алып кеткен. Қаржы полициясы бұл қылмысқа мұрағат қызметкерлерінің қандай қатысы бар екенін анықтап жатыр. Жұмысына немқұрайдылықпен қарау фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Ал мұрағат директоры жаға ұстайтын жайттан кейін тек 4 қызметкер жұмыстан кеткенін айтады. Ал орталықтағы бүкіл құнды құжаттың қолды болмауын қадағалап отыруға қауқарымыз жоқ дейді. Но полтора миллиона, мы же не можем их постоянно каждый день смотреть и проводить проверку наличия документов. Вы представляете, полтора миллиона документов, такое количество. Қастеев туындыларының ұрлануы басшылыққа ашы сабақ болса керек, қазір ғимаратқа тек арнайы карточкалар арқылы ғана кіруге рұқсат. Бюджеттен қаржы бөлінсе, мұрағаттың іші сырты түгелдей бейне бақылаумен жабдықталмақ. Гүлбану Ғаниятқызы, Думан Сүлейменов, Информ бюро, Алматы. Тегін жер телімін беруді тоқтату керек. Жер ресурстар басқару комитетінің төрағасы Қадырхан Отарбаев бүгін мәжіліске осындай талабы бар заң жобасын құшақтап келді. Оның айтуынша әр азаматқа өмірінде бір рет үй салуға 10 сотық тегін жер телімі беріледі деген заң жобасы қалалық жерлерде әлеуметтік шиеленісті ушықтырып барады екен. Мәселен, қазір кезекте тұрғындарға жер бөлу үшін қалалардың аумағын 2-3 есеге дейін үлкейту керек. Бұл әрине жүзеге аспайтын іс. Айта кетейік, жер телімін берілген күннің өзінде 10 сотық жерге бүгін өтініш жасаңыз 76 жылдан соң аласыз. Қадырхан Отарбаевтың айтуынша, қала маңынан үй салу үшін жер телімін алғысы келетіндердің саны жыл сайын өсуде. Мәселен, осыдан 5 жыл бұрын ұзын сонар кезекте 300 мың азамат тұрса, қазір миллионға жеткен. Ал ебін тауып жер телімін алғандардың тең жартысы оны дұрыс пайдалана алмай отыр. Себебі, жергілікті жердегі әкімдер қажетті құбыр, жол, жарық, су жүргізіп бере алмауда. Жағдайды одан әрі шиеленістіре бермеу үшін заңды өзгертіп, облыс орталықтары мен Алматы, Астанадан тегін жер телімін таратуды тоқтату қажет дейді. Дегенмен, әзірге қарсы пікір айтқан депутат та болды. Олардың айтуынша, енді жер телімінің бағасы шарықтап қымбаттай бермек. Тот, кто сегодня купил землю, будучи близок к акиматам, да, и держит ее в руках, завтра этот вторичный рынок прыгнет в цене. Завтрашнего дня прыгнет, как только сегодня сойдет с трибуны уважаемый председатель комитета. Все, кто взял землю, сейчас будет ее перепродать несколько раз дороже. Вот и все, чем это кончится. И кончится тем, что люди будут недовольны. Да? И только что Рекил правильно говорил, нашим простым гражданам какая-то польза есть от этого закона? Нет. Она пахнет переделом. Ал жер кодексінде көрсетілген 10 сотық телімнің халыққа берілмей отырғаны өз сөзім өзімдікі бағдарламасында жақында ғана айтылған болатын хабардың бүгінгі санында. Сабақ беретін тұғын, Құран жаттататын тұғын. 14-ке толмаған бүлдіршінге қол салды деген күдікпен қамауға алған молда қанша жылға сотталуы мүмкін? 15 жылдан 20 жылға дейін. Болат Әбілов пен Жармахан Тұяқбай оппозицияны неге екіге бөлді? Оның астарында не жатыр? Астар жатқан. Мынау төрағалық. ArcelorMittal-да еңбек қауіпсіздігі сақтала ма? Бағдарламаны Информ бюродан соң көре аласыздар. Өзгеде жаңалықтар. Ал аяғы ауыр келіншектерді шулатып қойған әлеуметтік сақтандыру заңын қабылдаған депутаттар алдағы жылы елімізде бала туу деңгейі күрт төмендемейді дейді. Олардың айтуынша, көп балалы аналардың дені ауылды жерлерде және олар әлеуметтік көмек төленбеген кезде де өмірге бала келіп перзент сүюден тартынбаған. Сонда бұл жоғары жақтың әркім өз баласын қамын өзі ойлау керек деген шығар. Сақтандыру орталығы мамандары да заңды дер кезінде енгіздік, әйтпесе бұл 10 жылдан соң жер сипап қалар едік деп отыр. Айта кетейік, халықтың саны 20 жыл бұрынғы межеден әлі асқан жоқ.
Информационный российский работ, да. Изготовление роликов, фильмов. Әлеметтік төлемдерге берілетін активтерді біз жұмсай алмаймыз. Олар тек төлемдерге кетеді. Ал қордың жеке жұмыста үкімет бөлген ақша бар. Сол қаржы бекітілген жоспар бойынша түрлі шараларға пайдаланылады. Оның ішінде ел айтып жүрген 125 миллион теңгеге жасалған жарнама роликтері де бар. Мұның бәрі қордың жеке ақшасы. Ал 1 миллион теңгеден жоғарғы айлық алса, бала туғанда берілетін бір жолға төлем салмасы 783 мың теңгеден аспасын деген шектеу дер кезінде енгізілді дейді мамандар. Олар қалталы келіншектердің қабағына қарап, осы қарқынмен кете берсек 2025 жылға дейін орташа және төмен айлықты қанағат еткендерге төлейтін ақша таппай қалар едік дейді. Ал бала туған келіншектерге берілетін ақшаны қалай болса солай керексіз дүниелерге шашыппыз. Енді соның жыртығын жабу үшін жәрдемақыны қысқарттық деген өздеріне қатысты айтылған айыпты теріс деп отыр. Айтып отыр ғой, ажиотаж жасап. Мінекі көп балалар, мінекі көп балалы, мінекі жанұялар ол ауылды жерде. Мінекі өмірлері орташа сондай жанұяларда көп балалар, мінекі 5, 6, 4, 6, 7 бала, мінекі ол көпсінде ауылды жерде. Елімізде күн сайын шарықтаған азық-түлік өнімдерінің бағасына шектеу қойылатын уақыт жетті. Халықтың мұндай мұң-мұқтажына қолдау білдірген қоғам белсенділері де баға саясатына биліктің кейбір механизмдері дұрыс атқармай отыр деп жеткізді. Мына халыққа аяныштым. Бүгін Алматы базарларында сауда жасаған қарапайым халық пен зейнеткерлер билікке осылайша наразылықтарын білдірді. Қарындары тоқ болғасын шенеуніктерге бәрібір шығар, бірақ айлықтан айлыққа әрең жетіп отырған халықты кім ойлайды дейді олар. Мәселен өзгесін айтпағанның өзінде анда-санда қол жететін қиярдың бір келісі соңғы айда 800 теңгеден 1100 теңгеге бірақ көтерілген. Оны қалай біз 800-ден сатамыз? Сата алмаймыз. Енді пенсионерлер десетін оны ала алмайды. Қапа болады, соған ренжиді. Оған біз кінәлі емеспіз оған. Кедейлердің көбісі өзіміздің ұлтымыздың адамдары. Былай қарап отырсаң. Сонда түсті, мына жерде бір кемпірлер деген туы, ана Алтын Ордаға барайық дейді, бір 20-30 теңгеге бола. Оны барып, одан көтеріп келгенше шаршап бітеді. Бір ғана Алматы қаласы емес, республика бойынша өткен жылы азық-түлік өнімдері 5.3%-ға қымбаттаған. Оның ішінде арманға айналып бара жатқан ет өнімдері көш бастап тұр. Қысқа уақытта бағасы 9.5%-ға көтерілген ет өнімдері биылда талайлардың түсіне ғана енетін түрі бар. Зен 2000 теңге ағасы. Маңыз. Сарапшылар халық күнделікті тұтынатын азық-түлік өнімдерінің қымбаттауын жанар-жағармай бағасының көтерілуімен тығыз байланыстырады. Сондай-ақ әртүрлі әлеуметтік төлемдердің өсуі де бағаның шарықтауына өзінің әсерін тигізбек. Маған бүгін 20 мың теңге төлеп отырса, зейнетақы ретінде мен бұл 20 мың теңгеге мысалы 10 килограмм ет, 5 килограмм күріш ала аламын деген сияқты. Ертең маған 22 мың теңге төлейді, бірақ мен тура сол ақшаға тағы да сонша мөлшердегі тамақтан ала аламын. Азық-түлік қымбатшылығының түрлі себептерін айтқан мамандар экономикалық интеграция және жанармай бағасын көрші Ресеймен теңестіреміз деп жүріп, атты адам көрген жаяудың күйін кешпейміз бе деген күдіктерін жасырмады. Бұл тұрғыда маңызды механизмдер атқарылмай жатқандығын жеткізген олар, нағыздаудың көктемгі егін салу науқанында басталатындығын айтады. Мақсат Мәліков, Бауыржан Арымбетов, Информбюро, Алматы қаласынан. Қызылағаштағы қайғылы оқиға болған Алматы облысында 30-ға жуық су құрылысы қараусыз. Бұл өткен жылы жергілікті биліктің барлық бөгеттер мен су қоймаларын санап шығып, төтенше жағдайға сақадай сай деп шығарған шешімнен кейінгі қорқынышты көрсеткіш. Ал прокурорлар қар еріген кезде ең қауіпті болып келетін дәл осы қожайынсыз нысандар екенін айтады. Выявленные объекты вновь. Табылған нысандар тағы да Әли ауданына қарасты. Әкімдіктің берген ақпараты бойынша жеке меншікке әртүрлі шаруашылықтар құрған жауапкершілігі шектеулі серіктестіктері қарайды. Ал тексеріс жұмыстары барысында олардың ешқандай қожайындары болмай шықты. Алматы облысында 2000-ға жуық су құбырлары мен 150 су қоймасы тіркеуде. Естеріңізге сала кетейік, Қызылағаштағы 45 адамның өмірін алған апатты жағдайдан соң су бөгеттеріне жүргізілетін тексеріс жыл сайын өтеді. Өткен жылы ғана жергілікті билік өкілдері барлық бөгеттердің жұмыстары жақсы, ал қараусыз нысандар мемлекеттің қарамағына берілді деп есеп берген еді. Ал Қарағанды облысында жергілікті биліктегілер жарылыстан зардап шеккен азаматтардың пәтерлерін тартып алып жатыр. 15 жыл бұрын Саранда 18 адамның өмірін алған
Жарылыс кезінде үйлердің бір бөлігі құлап қалған, тұрғын үй тұруға жарамсыз болғандықтан тұрғындар басқа жаққа бас сауғалауға мәжбүр болған. Құлаған үйлерді қайта қалпына келтіреміз деп содан бері уәде беріп келе жатқан жергілікті билік дауға нүкте қою үшін ақыры пәтерлерді тартып ала салуды жөн санаған сияқты. Жарылыстан зардап шеккен халықтан көмекті қойып 15 жылдан кейін өз баспанасын қайтарып алуға зар болып отыр. Конечно, и дети, то что плачут вот и глаза этих матерей. 4 годика вот дети вот эти. Ну это не опишешь словами. Бірнеше баламен қоса 18 адамның өмірін алған жарылыстың салқыны әлі кетпеген, қызыл жалын қыздырып кеткен кәріз бен құбырлардан аққан сумен және өртпен арпалыс тура 3 күнге созылған еді. Осы оқыс оқиғадан тұрғын үй тіршілік етуге жарамсыз болған соң тұрғындар жан-жаққа тарап кеткен. Ал шенеуніктер болса үйлердің қаңырап бос қалуына, өз баспаналарын өздері қожайынсыз қалдырған көпшіліктігін әлейді. Кто будет жить, если щели на улице, зима? Отопления нет, воды холодной нет, канализация нарушена. То есть стояков нет, куда, даже в туалет сходить некуда. Воды нет, отопления нет, ну света не ладно сделали, а толку от этого? 15 жыл бұрын жабылған дәліздерге кірер есіктер жабық. 2006 жылы әкімдік 14 кірпіш үйге тоқтау салған. Жекеменшікке аударылған үйлер қараусыз деп танылған еді сол кезде. Енді әкімдік пәтерлерді коммуналдық жекеменшікке өткізіп беруді сұрап отыр. Акимат же не против был того, что если они зайдут, опять будут восстанавливать. И дом аварийным после взрыва признан не был. Все коммуникации в доме имеются. Это, то есть вода, свет, электроэнергия, отопление. Все в доме имеется. Осы жылдар бойы пәтер қожайындарының қайда болғанын әкімдік өкілдері түсінбейміз дейді. Ал тұрғындар үйлерін қайта қалпына келтіреді деп сеніп келген. Басшылар берген уәде осылай еді. Сотта тұрғындардан шығым көлемі жазылған құжатты талап еткен. Ал 15 жыл болған апатта мұндай құжатты берілмепті айтуларынша. Ануар Бірімжанов, Людмила Батюшкина, Информбюро, Қарағанды. Жаңалықтарымыздың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Қазақстан қарулы күштерінің Елорда маңында орналасқан аэроұтқыр әскери бөлімінің дайындығы қаншалықты? 36-шы десанттық шабуылдау бригадасының тыныс-тіршілігімен Жарас Ниязбек танысып қайтты. Гиннестің рекордтар кітабына енген жер шарындағы ең қарт адам қай қалада тұрады? Қария ұзақ жасаудың сыры неде дейді? Бұл жайында заған жарнамадан соң. Хабарымыз жалғастырамыз. Қазақстанда 4000-ға жуық үйлер апатты жағдайда тұр. Бұл үйлердің барлығы бұзылатын үйлер. Көпшілігі кез келген уақытта құлап жермен жексен болудың азақ алдында дейді тұрғындар. Өскемендегі мұнай қала картасына да кірмей қалған. Тұрғын үйде барар жерлері жоқ 16 отбасы күн көріп келеді. Құлаудың азақ алдында тұрған басмағанда өмір сүрудің өзі қауіпті дейді азаматтар. Екі немерем бар. Жақында ғана бірінші топтағы мүгедек күйеуімді қара жердің қойнауына тапсырдық. Құжатпен жүгіріп жүретін уақытым да жоқ. Алайда апатты үйдің тұрғындары жаңа тұрақ берілмейді. Өйткені тұрғындар өз еріктерімен келіп қоныстанған дейді. Граждане, которые проживают в домах. Апатты тұрғын үйлерде тұратын тұрғындарға арнайы кезек құрылады және ол адамдар тек осы кезек бойынша үй алады. Апаттық жағдайда Семей қаласының 1000-ға жуық үйлері тұр. 238 үйді дереу бұзу керек. Алайда қала тұрғындары бұл проблеманы кімге айтып, қаржыны кім бөлетіндерін білмейді ал. Айгерім Асқарбай, Әсем Утешева, Информбюро, 31-ші арна. Нағыз жігіт отанды қорғау керек. Әскерде шындалып, ел намысын ту етуі тиіс. Темір тәртіпте әскери өмірде бейімделген сарбаздар замандастарына осылай үн қатты. Ел тыныштығы үшін қақыған соғып пен аптап ыстықта тыным таппайтын жауынгерлердің бүгінгі өмірімен астаналық тілшіміз Жарас Ниязбек танысып қайтты. 36-шы десанттық шабуыл бригадасы отқа салса жанбайтын, суға салса батпайтын шеберлігі шыңдалған, рухы мықты сарбаздардан жасақталған. Астанаға келіп кететін лауазымы биік шетелдік шенеуніктердің қауіпсіздігі мен басамандығы да осылардың мойнында. Біздерде мынадай бар, мынадай бар деп озық техникаларын мақтанышпен көрсетті. Тіпті әскер саласындағы соңғы техникалар да Елорда маңындағы әскери бөлімге тиесілі екен. Именно в моей бригаде самая старая техника это 11-го года выпуска. Менің әскери бөлімдегі ең ескі техника 2011 жылға тек Ресейдің өнімдері емес, одан өзге де шетелдік озық үлгідегі әскери техникалар бар. 2012 жылдан бастап түркиялық кобра барлау машиналарын алдық. 2014 жылдан бастап аталған машиналарды өз елімізде құрастыра бастаймыз. Әрбір десант сарбаз қойын қолтық ұрыста жауын жер жастандыратын, жауынгерлік рухы асқақ болаттай шымыр болуы тиіс. Әскери жағдайда әуеден келіп, нағыз оттың ортасына бірінші түсетіндер де осылар. Сондықтан олардың дайындығы да өзгеше болмақ. 68-де 665 әскери бөлімінде қызмет етіп тұрған аэро ұтқыр әскерлерінде 4 ай болды. Біз қазір сабақ кестесі бойынша
birinci paraşütka sekiru алдындагы дайындык жаттыгууларын өтүп жатırmız. Birinci sekiru болгондуктан әрине кобалжуу бар, бирок коркунуч жок. Сарыарканын сакылдаган сараязы сарбаздардын жоңгөрлүк дайындыгына эч кандай кедерги келтирип жаткан жок. Темирдей тартип менен тыңгылыкта аскерий дайындыктын аркасында алар одан сайын шыңдала түшүдө. 2010 жылы инструкторлук курста Литва Республикасы Каунс қаласындағы нұсқау сержанттар курсын бітіріп келдім. Осылайда осы қызметте жүріп, әскери қызметте штаб сержант, басқа да мүмкін сардар болуға әркімнің үмітіміз бар. Биыл аталған десанттық шабуылдау бригадасының құрылғанына 10 жыл толады. Ал сыралғы сарбаздар болдық толдық демей, әскери дайындықтарын ұштай түсуде. Себебі халқына қалқан болатын жауынгерлер осылар. Жарас Ниязбек, Арман Бөкей, Информбюро, Астанадан. Алматы облысында оқушы отбасына оралды. Жамбыл аудандық білім басқармасының мамандары әжесінің қолында тәрбиеленіп жатқан Алиников есімді оқушыны еш себепсіз отбасынан алып кеткен, тіпті анасын ата-аналық құқығынан айыруға қажетті құжаттарды әзірлеп, әбігерленіп жатқандардың әрекетін прокурорлар әшкерледі. Артынан белгілі болғандай, кәмелетке толмағандарды бейімде орталығына Алиниковты Жамбыл аудандық білім бөлімінің мамандары мәжбүрлі түрде алып кеткен. Әжесі немересінен ажыратқысы келгендер тіпті бұл мәселеге қатысты құралған комиссия арнайы хаттама құжатта толтырған. Білім бөлім мамандары баланың анасымен бірге тұрмауын желеу етіп, заңсыз түрде әжесінен тартып алған. Ал Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде атақты қазақ ғалымы сот билігінің негізін қалаушы Калимолла Халықовтың дәстүрлі оқулары басталды. Жиын барысында сот және құқық қорғау жүйесін дамытудың негізгі бағыттары талқыланып, халықаралық тәжірибеге арналған ғылыми конференция өтті. Сот және құқық қорғау жүйесін дамытудың негізгі бағыттарын талқылауға арналған жиын барысында қылмыстық процессуалдық кодекстің жаңа жобасын тұжырымдамасы қаралды. Конференцияға қатысқан ғалымдар қылмыстық іс құқық қорғау органдарының қызметкерлері бірлесе отырып, сот сараптама қызметін ұйымдастыру мен әдістемелік қамтамасыз ету мәселелері жайлы кеңінен әңгіме қозғады. Осымен 3-ші жыл ұйымдастырылып отырған жиын соңында заң факультетінде үздік оқып, қоғамдық жұмыстарға белсенді араласып жүрген 3 студентке 100 000 теңге көлеміндегі Калимолла Халықов атындағы шәкіртақы тағайындалды. Калимолла Халықовтың өзі өмір бойы өзінің ғылыми өмірінде осы сот билігі мәселелерін дамуына, олардың қазіргі тұжырым жасауына үлкен үлес жасаған. Сонымен бірге қазіргі кездегі конституциядағы соңғы өзгерістерге, сот билігі байланысты өзгерістерге өзінің көптеген үлесін қосқан атақты ғалымдардың бірі. Өзгеде жаңалықтар, Жапонияның тумасы Мисава Акава Гиннестің рекордтар кітабының ғаламшардың әйелдер арасындағы ең қарт тұрғын атағына ие болды. Ең өкіншісі 114 жасқа келіп ұзақ жасаған кейуана қарттар үйінде тұрады екен. Оған өзінің жаңа дәрежесін растайтын сертификат жіберілді. Бұл құжат Мисава Акаваның туған күніне арналған сый десе де болады. Ол 5 наурызда 115 жасқа толады. Ғасырдан да ұзақ жасаған жан 1898 жылы дүниеге келіп, 1919 жылы тұрмысқа шыққан. Оның 3 баласы, 4 немересі және 6 шөбересі бар. Жапондық бақтың берген мәліметтеріне сүйенсек, қария бірде бір рет айтарлықтай қатты науқастанып көрмеген екен. Айта кетейік, ерлер арасында әлемнің ең қарт тұрғыны да осы Жапонияда тұрады. Ол 115 жаста. Бүгінгі түскен ақпараттар Легосындай бірер минуттардан соң Болат Нұрсәлімнің өз сөзім өзімдікі бағдарламасын көріңізден. Бізбен бірге болыңыздар.